барлығымыз сүйіп көретін ескі киноларда басты рөлдерді бөгөнгеннің қаһармандары ойнаса қалай болар екен? Мысалға, Менің атым Қожа фильмінде қожаның рөлін қожаның өзі емес, еліміздің еркесі, жігіттердің серкесі, сүйікті әншіміз Төреғали Төреәли қожаның рөлін Төреғали ойнаса қалай болар екен? Сонымен, Қызық фильм киностудиясы ұсынады. Сөзі қожаныкі, түрі Төреғалидікі. Менің атым Төреш. Қызықтаймыз. Қыздар айнаға қарап сыланған сайын өздері сұлу көрініп мәз болады дейді. Ал мен ше? Түрім болса мынау. Тым болмаса атымды да келістіріп қоя алмапты. Шешін, шомылайық. Өй, мұнаулай суға ма? Мен тамаша жер таптым, міне. Ал балығы бар ғой, мұнандай. Аулаймыз ба? Ол қойшы? Ескі диірменнен әрі, тоғайда. Жаяуды ойлайсың ба? Кәне, кеттік бе? Мамам жібермейді. Мамасының баласы. Чао. Бізде көресейік, сен жығыл, мен өтірік жыққан болайын. Бәйгені бөліп аламыз, жарай ма? Кетші. Бізді мұнды ешкім танымайды, неден қорқасың? Қалалардан тағы да күресетіндер бар ма? Әне, шығыңдар ортаға. Біз шығамыз. Ай, мынау бала емес, соқталдай жігіт емес бі. Кішкентай баламен Өй, шатас танымайды деген жығылса кергізіне іште алмайды. Апте, өйін жүгінеме. Ұста. Апте дейін. Ай берме. Жығыл енді болды. Райсың. Өзің жығыл. Жүр сонда сенбеді ғой. Ай берме. Жығылмаймын. Солай ма, ендеше өзі балың өзіңе. Қаттырақ сөйле. Бері жақынырақ тұр. Ал, сөйле. Мен тұрсам, Оны қалай түсінуге болады? қайдам? Үштік бағам жоқ. Шынында да үштік бағасы жоқ па? Иә, оқу жағы жақсы. Сен түзелем деп қанша рет уәде бердің? Ал, сөйле. Талай рет. Соның бәрі алдау болғаны ғой. Алдағам жоқ. Түзелейін десем де қисыны келмей қалады. Әлде бөгет болып. Бұзақ бол деп, айдап салып жүрген біреулер бар ма? Жоқ, қайда жақсы бол дейтіндер көп. Жабық кеңесті ашық деп жариялаймын. Жаз. Не деп жазам? Жаз. Ертеңнен бастап тентек болып бірде-бір баламен төбелеспеймін. Егер өз тисіші, онда қойды. Әйтпесе, көкіңді там де. Ал егер қоймасашы? Егер бұл мәселе осымен бітеді. Екінші мәселеге көшеміз. Жаман сөздер айтпайсың, сайтан, есуас, кеші, ақмақ секілді. Оның орнына жарамайды, мұның тәртіпсіздік, ұят болады деген сөздер айту керек. Тәртіпсіздік істесің, өзіңді өзің жазалайсың. Қалай? Оны кезінде көрерміз. Шешім бір ауыздан қабылданды. Маған жаны ашыған кім болды екен? Әйтеуір мектептен қуған жоқ. Демек сенген ғой. Енді қалай да сенімдерін ақтармын. Бұл шыным.